Selam dostlar. Bul JavaScript kursunun 8-ci sabahı. Bugünkü biz sabahta massifler туралы öğrenemiz. Және де JavaScript-ті қалай бөлек файлда қосуға болатынын көрсетеміз. Сол күнделікті жасап жүрген index.html файлымызды ашамыз браузермен. Міндетті түрде разработчик көмекші құралын шақырып кетуді ұмытпаңыздар. Содан соң біздің редакторымызды ашамыз. Алдыңғы жазып кеткен кодымыздың барлығын өшіріп тастайық. Tek script tagin gana kaldırayık. Osu jerge men JavaScript failimizdi salamız. Ol üçin biz src degen atributta yazamız. Atın main.js dep koyayık. Mına jerde baykasaŋızdar, men eşkanday da basına slash nemese nüktelerdi salgan joqpın. Öytkeni men kazir main.js-tiñ faildiñ özin mına index.html fail turgan papkada aşamın. Qaraŋızdar. Міне index.html файлы тұр. Қазір дәл қасына осының main.js деген файлды ашамын. Біздің жағдайда бұл десктопта тұр, яғни рабочий стол деп айтады. Қазір редакторымда мен жаңа файл жасайын. Ол үшін мен cmd new басам. Windows болса әрине control new басасыз. N деген әріпті. Содан соң cmd s басам. Windows болса control s басасыздар. Сол кезде сізге файлда қандай күйінде сақтау керектігін көрсетеді. Main.js деп қояйық атын. Және де қай жерге сақтаймыз? Біз десктоп таңдаймыз. Десктоп деп отқанымыз ол рабочий стол. Екеуі index.html екеуі бір жерде болу керек. Save сақтадым. Редакторым мені бірден түсінді. JS файл екенін міне көрсетіп тұр. Қазір рабочий столымды көрсетейін. Міне main.js файлы пайда болды. Екеуін бір-біріне қасына қойып қояйын. Жалпы екеуін де бір папкада жасауға да болады. Бірақ маған рабочий столда тұрғаны өте ыңғайлы. Әзірге сабақ жүргізгенше сіздермен қайтып редакторымызға қайтып барайық. Осы жерге мен alert деп жазып қояйын. Тексеріп қарайық, қосылды ма, дұрыс қосылмады ма екен деп. Бұл жасап тұр дейік. Сақтадым. Парақшаны жаңартайық. Міне, бұл жасап тұр. Яғни біздің жасаған файлымыз істеп тұр. Егер де біз осы index.html тұрған жерде емес main.js-ті папканың ішіне салатын болсақ, мен жаңадан папка ашайын. Папканың атын js деп қояйық. main.js файлымызды осы js файлдың ішіне салайық. Міне, js папканың ішінде main.js файлымыз тұр бізде. Ол кезде біздің мына index.html-да қосатын жерімізді папканың атын жазамыз. js/main.js деп. Міне, парақшаны жаңартамын. Бұл жасап тұр. Бұл істей береді. Өте ескеріп кететін нәрсе бар. Ол мені қосып отқан әдісім салыстырмалы түрде қосу деп айтады. Яғни мына басында слэш салынбайды, байқап тұрсаңыздар. Егер де былай слэш салынатын болса, ол абсолюттік болып саналады. Ал егер де слэшсіз басталатын болса, ол онда салыстырмалы деп саналады. Мендегі браузерде URL адрес міне қай жерде тұр, сол жерден бастап санайтын болады. Мысалға мен index.html тұрған болса, мен js деп жазған болсам, онда ол js/main.js деп осылай іздейтін болады. Ал егер де мен алдына слэш салып кететін болсам, онда ол былайша іздеуші еді. /js/main.js деп осылайша іздеуші болатын еді. Жалпы абсолюттік жол ол сервер болған кезде ғана пайда қасады. Әзірге біздің курсымызда біз серверді қолданбаймыз, тек сервисті жасай беретін боламыз. Оның жаңадан бастаушыларға еш қажеттілігі жоқ JavaScript негіздерін үйрену алуға. Сондықтан да біз салыстырмалы жолда жасай береміз. Мен қайттан бәрін орнына қайтып қояйын. main.js мынаны сыртына шығарып қояйын. main.js-ті қайттан орнына барып өшіріп тастайын. Енді бастап жазайық main.js файлымызға. Жалпы массивтерді жариялаудың екі түрлі әдісі бар. Массив жалпы ағылшынша array деп айтылады. Сондықтан да біздің жағдайда myArray деп жазайық. Менің массивім деген сияқты алып. Тең болады. New array деп осылай шақырсақ болады. Біз осылайша массивті жариялап жатырмыз. Екінші әдісі ол myArray деп дәл сондай алып жаза берейік. Тең болады квадрат жақшалар. Мен алдыңғы сабақтарда көрсетіп кеткендей, квадрат жақшалармен де жариялай беруге болады. Үстіндегі әдістің ешқандай пайдасы жоқ, ұзағырақ жазылғаннан басқа. Тек бір ғана бір айырмашылығы бар. Мына array-дің ішіне біздер массивтің өлшемін беріп кете аламыз. Мысалы, 10 деп жазып кетуге болады. Өзде myArray-дің өлшемі 10 болады. Бірақ JavaScript тілі жедел жадпен тікелей жұмыс жасамайды, сондықтан да оған қажеті жоқ арнайы бізге орын босатып, мысалы, оншақты. Ол өзі динамикалық көбейте алады, еш қиын жағдайсыз. Сондықтан да мен үстіңгі әдісті өшіріп тастаймын. Тек астыңғы әдісті ғана қолданатын боламыз. Осының ішіне бірден мен ішіне жариялап кетейін. Алма дейік. Алма. Одан кейін алмұрт дейін. Қазір мен былайша жазып кете берейін. Содан кейін стрингке салып шығамын бәрін. Қияр. Қызанақ дей салайық. Енді осылардың барлығын мен стрингке айналдырып шығайын. Міндетті түрде үтір салыну керек. Әрбір массив элементін жариялаған соң. Соңында да үтір салып кетуге де болады, салмай кетуге де болады. Ешқандай оның қателігі жоқ. Жалпы әдемі көріну үшін мен салмай кетемін соңына. Енді осыны браузерге шығарайық console.log пен. console.log дейік. myArray деп жазайық. Сақтадым. Парақшаны жаңартып тексеріп көрейік. Міне, алма, алмұрт, қияр, қызанақ. Алдыңғы сабақта айтып кеттім, оның кілттері пайда болады. 0-ден басталады, 0, 1, 2, 3 деген. Жалпы осыларды қалай алуға болады? Мысалға мен тек қана қиярды алғым келеді. Қиярдың міне кілті 2. Мен сондықтан да myArray квадрат жақшалар 2 деп жазам, сақтадым.
Parakşanı jağırtam. Mine qiyar çıktı bizde. Eğer de men 0 desem, ol en birinci şart. Mine alma de otkanımız 0'den bastalat. Ötkene bizden masif jarayalanatın yerde. Parakşanı jağırtıp tekserip karayık. Alma deyip durum mine. Endi osu jasağın masifimizden, misalga biz ölçemin karayık. Ölçemin karayışın bizde length degen arnaya mağanası var. O şerge my array deyimde, nükte deyimde length deyip zam. Saxtadım. Parakşanı jağırtıp karayık mine. 4'e olup dur. Yani osayşa bizim masivimizde 4 element bar ekenin korsetip dur. Osu masivimizde, misalga biz kızanak tek kana osuna gana alıp, kalan 3'ün kaldırağım kilit. O gizde men isteyim. Arnaya funkciya bar. Oğan da my array de bizim. My array nükte pop degen yazı var. Pop de otkamız. Yani son jağınan alıp. Saxtadım. Yendi mına length de alıp tastayık. My array'den özün kaldırayık. Parakşanı jağartam. Yani alma, almurt және қияр ғана қалды. Соңғы қызанағымыз бізде жоқ болып кетті, яғни біз алып тастадық. Және де осы array pop-тың өзін бірден қызанақты бір жерге сақтап қойғымыз келсе, бізден бірден осы жерден сақтап кетуге болады. Мысалы, let деп жазайық, last element. Соңғы элементі, яғни осыны консоль.log-қа да шығарайық. Last element деп жазайын, сақтадым. Парақшаны жаңартайын міне, қызанақ деп шықты міне біріншісінде. Екіншісіне міне, біздің массивіміз тұр, алма, алмұрт, қияр деген. Енді осы my array массивіміздің тағы да біз көшірмесін жасап көрейік. My array деп. To array деп жазайық. Екінші массив деп. To array. Тең болады my array дейік. Міне енді апарып мен мына жерге my array жазайық біріншісіне. Екіншісіне to array жазайық. Екінші array деп. Сақтадым. Парақшаны жаңартып қарайын. Міне екеуі де бір-бірдей. Енді бұл жерде мындай қызық нәрсе бар. JavaScript тілінде біз егер де массивтің көшірмесін тең болатынмен жасайтын болсақ, ол онда оны көшіріп алмайды, ал оның сілтемесін ғана алатын болады. Жалпы сілтеме қалай жұмыс істейді, қазір сіздерге көрсетем. Ол үшін мен қазір my array-ді өзгертейін. My array нүкте pop деп жазайын. Яғни соңғы элементін алып таста дейін. Сақтадым. Парақшаны жаңартам. Міне соңғы элементін алып тастады, бірақ байқап отқаныңыздай, екінші элементінде де ол алынып қалды. Неге? Өйткені ол сілтемемен жұмыс жасайтын болған соң, ол бірінші элемент қалай өзгереді, екінші массивімізде, яғни солайша өзгереді. Егер де ондай жарамайды, бізге толық көшірмесі керек десеңіздер, мұнда оны қарапайым тең боладымен жасағанымыз дұрыс емес, оның арнайы әдісі бар. Ол үшін тік жақшаларды саламыз, екі жағына қарай. Сосын ішіне біз 3 нүкте салып кетеміз бас жағына қарай. Сақтадым. Парақшаны жаңартам. Міне, бірінші элементімізде біз array pop жасағанымыз көрініп тұр. Соңғы элементін алып тастадық. Ал екінші элементіміз сол күйінде тұр. Яғни ол толық көшірілді өйткені. Оның ешқандай да бірінші my array-ге тәуелділігі жоқ. Жалпы соңғы элементін алмай, басыңғы элементті қалай алуға болады десеңіздер, онда pop-тың орнына shift деген нәрсе бар. Shift жазып кетейін. Міне, сақтадым. Парақшаны жаңартып барайық. Ол кезде міне алмұрт, қияр, қызанақ қана қалды, алмамыз кетіп қалды міне біріншісінде. Ал егер де сіздер керісінше алып емес, үстіне қосқыларыңыз келсе, мысалы соңғы жағына қосқымыз келеді біздің, онда push деген методымыз бар. Shift-тің орнына push деп жазайын. Одан соң ішіне кез келген элементті салып кете аламыз. Біздің жағдайда string-ті салайық, оның атын мұхит деп жазайық. Адам атын салып жіберейік, мысалға біз. Сақтадым. Парақшаны жаңартып қарайық. Міне, алма, алмұрт, қияр, қызанақ, соңғы жағында мұхит деген жазу тұр міне. Осылайша массивіміздің соңғы жағына қоса аламыз. Енді бас жағына қосу үшін unshift деп жазамыз. Мана shift деп жазатын болсақ, алып тастайтынды. Ал қосатынды unshift деп жазамыз керісінше. Unshift. Сақтадым. Парақшаны жаңартып қарайық. Міне, мұхит басыңғы жағында тұр. Мұхит, алма, алмұрт, қияр, қызанақ деген соңғы жағына кетті. Қызанақ болып бітті. Жалпы массивтерде кез келген элементтерді беруге болады, жалғыз стрингте емес. Мен сіздерге көрсетіп кетейін. Мына жерге мен алмұрттың орнына мысалы 40 санын салайын. Ал қызанақтың орнына 75 деген санын салайын. Қиярдың орнына мен объект салып кетейін. Ол үшін фигуралық жақшалар саламын. Ішіне name деп жазып қояйық та, қос нүкте салып азамат деп жазып кетейік баяғыдай. Сақтадым. Парақшаны жаңартам. Міне мұхит, алма, 40, одан кейін біздің объектіміз тұр, содан соң 75 тұр. Яғни кез келген айнымалы түрін бере аламыз. Ол оған қатты ереже жасамайды, өз еркіміз. Ендігі сұрақ, екі массивті қалай біріктіруімізге болады? Ол үшін біз екі түрлі массив жасайық. Қайтадан манаға жазып кеткен көкөністеріміз, жеміс-жидектерімізді қайта орнына қайтып қояйық. Қияр, қызанақ, алмұрт. Ал екінші массивімізді әдейі біз басқаша жазайық. Сандар салып кетейік, мысалы 10, 30, 75, 84 деп салып кетейік. Енді екеуін қалай қосу болады? Мына консоль логымыздың екеуін де өшіріп тастайын. Жақшаны алып тастайық. My array қосылған to array деп жазам. Бұл жерде міне екі массивті қостық деп ойлатын болсақ қателесесіздер. Неге? Өйткені бұл жерде қазір массивті стрингке айналдыруға тырысады. JavaScript-те ол кәдімгідей әшейін қоса салады бәрін. Біз ойлағандай қоспайды. Қазір көрсетемін сіздерге.
Parakşanı jağartayın. Mene alma, almur, kiyar, kızanak, 10, 30, 75, 84. Yağını bunların bəri string kaynak bitti. Mınan bəri bir tuta string pop tırı osturğandı. Sonuqtan da onday o qosılma üçün, kadimgi massif pop tırı üçün JavaScript tilinde concat degen funkciya metod bar. Yağını nükte concat deyin. Jaqşa salıp keteyin. Saqtadım. Parakşanı jağartayın. Mene mene jerde alma, almurt, kiyar, kızanak. Yani odan keyin sandarımız bizde adettegidey kadimgi massif bolup tur. Eğer de onun biz kilitlerin qaytın bolsaq, kilitleri qaytadan jaña indekspen özgerip çıktı. 4 5 6 7 dep. Ötkene ol qaytadan 0 bola almaydı. 0 bolatın bolsa mana almanın üstüne jazıp beretin ed. Ol keyin artqı jağına qosıldı mine. Jalpı osı massivterdi biz bir string qılıp, adem string qılıp biriktirgimiz keret. Misalğa biz ötürdin orna, misalğa biz qos nükteler salğımız keret. Ol üçin onu qalay jasaymız? Oğan jasaytın arnaya join degen funkciyamız bar. Misalğa mananın bärin qazir üçinçe bir massiv qılayıq, bäri biriktirilgen күйінде мысалға сұры арей дейбіздейқ. Мұна конкатымызды бәрін өкшеш мысалайық осың ішіне. Ал сұры арейімізді біз join мен мысалға біріктірейік. Join деген нәрсе бар. Ішіне немен біріктіреміз, соны жазамыз, біз string саламыз. Қос нүкте сақтадым. Парақшаны жаңартайын. Міне алма, қос нүкте алмұрт, қос нүкте қияр. Осылайша қос нүктемен жалғана береді. Тек соңғы жағында ғана болмайды. Көріп тұрғаныңыздай. Ал керісінше мысалы осындай жазуларды біз массивке айналдырғымыз келеді. Тағы бір мысал көрсетіп кетейін. Names деп жазайын мысалға мен. Содан кейін string жазайын мен. Азамат деп жазайын. Содан соң Вася деп жазайық. Содан кейін Bob дейік. Мысалы бізде осындай 3 түрлі ат болсын. Бұлардың бөлінгендер үтір арқылы бөлінген болсын. Мен жерде мен names деп жазам. Нүкте деймін. Join-ның орнына split деп жазам. Яғни split не осылай. Одан кейін қалай оларды бөледі деген осы жерде көрсеттім керек. Үтірмен бөледі. Және де пробел. Неге пробел бар? Міне, үтір, пробел. Осылайша бөледі олар. Сақтадым. Парақшаны жаңартайын. Азамат, Вася, Боб. Үшеуі де массив болып кетті. Бізде оның кілттері бар. 0, 1, 2 деген. Жалпы мына length туралы қызық нәрселер бар. Массивте. Мысалға мен қазір қайттан my array массивімізді жасайық. My array. Тең болады. Квадрат жақшалар. Содан соң мен 10 дейік. 20 дейік, 30 деп мысалы 3 элементті салып кетейік. Содан соң біз console.log-пен оның өлшемін қарайық. Қазір қараған кезде бізде ол бізде 3 көрсету керек. Length дейік, міне сақтадым. Парақшаны жаңартайын. 3 болып тұр міне. Егер де мен my array мысалға my array деп нүкте length деп содан кейін тең болады деп мен 1 деп жіберетін болсам, онда оның өлшемі өзгеріп кетеді. Қазір отырғанда мына 1, 2, 3 болып тұрса, 1 болса тек қана 10 ғана қалады. Парақшаны жаңартайын. Міне, бір ғана қалды қазір. Енді MyArray-дің өзінде не қалды екен қарайық. Сақтадым. Парақшаны жаңартам. Міне, оның өзі ғана қалды. Мен айтып кеткенімдей. Егер де біз осыдан кейін қайттан 3 деп жазатын болсақ, мысалға, ол орнына ешқандай қайтып келмейді. Өйткені бір салған кезде ол мыналардың екеуі де өшіріліп қалды. Тек қана мына оның өзі ғана қалды. Парақшаны жаңартам. Міне, empty деп екеуін көрсетіп тұр. Яғни біріншісі бар, ал қалған екеуі жоқ. Сондықтан да бұлайша өзгертуші болмаңыздар. Негізінде реттегілгенше ол өзі есептеп өзі өзгертіп тұрған дұрыс. Дәл сол сияқты мысалға мен 3-тің орнына қазір 30 деп жазып жіберетін болсам, онда осы 3 элемент тұра береді. Одан кейін қалғандары пустой болып көрсетіп тұрады. Парақшаны жаңартам. Міне 10, 20, 30, әрі 27 элемент бос тұр дейді. Жалпы көп өлшемді массив деген де бар. Ол қиын емес. Мысалға 20-ның орнына мен тағы да бір массив жазып кетейін. Квадрат жақшаларымен. Түсінікті ол үшін міне мен Enter басып әдемілеп жазып кетейін. Мына 30-ның алдына да перенос строки салайық. Міне содан соң міне ішіндегі мына жақшаның ішіне де тағы да массивтер жаза берейік біз. Тағы да оның ішіне 10 дейік. Тағы да оның ішіне 20 дейік. Ал үшіншісіне тағы да бір массив салып кетейік. Тағы да перенос жасайық. Оның ішіне де 10 дейік. Оның ішіне де 20 дейік. Оның ішіне де 30 дейік. Осылайша бізде көп өлшемді массив пайда болды. Қазір бұны console.log-пен көрсетейін. console.log деп my array деп жазайын. My array сақтадым. Парақшаны жаңартам. Қате шығып кетті. Жалпы осында қате шыққан кезде қай жерде қате көрсетіп тұрғанын қараңыздар. Менің жағдайымда мысалға ол syntax error дейді. Яғни синтаксисті қате шығып тұр. Сан жағынан дейді. Төртінші жолды қараймыз. main.js файлымыздың. Бізде төртінші жолда міне мен мына нүктені салып кеткем үтірдің орнына. Сақтадым. Қайтып парақшаны жаңартайын. Міне бізде осындай да көп өлшемді массив пайда болды. Міне бірдің ішінде тағы бір массив бар. Мына екінің ішінде тағы бір массив бар. 3 уровенді массив пайда болды. Жалпы мына 30 деген санды мен енді қалай ала аламын? Ол үшін мен бірінші массивтің бірінші кілтін аламын. Содан кейін екінші кілтін аламын. Содан кейін бар тағы да екінші кілтін аламын. Яғни 1, 2, 2 деген болу керек бізде. Міне қараңыздар. My array квадрат жақшалар 1, тағы да квадрат жақшалар 2, тағы да квадрат жақшалар 2. Енді 30 сан шығады.
Не парашаны жаңартам. 30 саны пайда болды. Яғни, ол былайша жұмыс істейді. Мынау кілтіміз бізде 0, мынаның кілті бізде 1. Осы 1-дің ішіндегі дедім, 2 дедім. Бізде мынау міне 0 болып тұр. Қазір кішкене түсініктірек болу үшін тағы да мен перенос жасайын олардың барлығына. Былай жасайық. Мынаны да былай жасайық. Мынаны алға жылжытайық. А мынаны төмен қарай түсірейік. Міне қараңыздар енді. Мынау менде 0 болып тұр. Мынау менде 1 болып тұр. Содан кейін міне 2 деп тұрмын. Осы 2-нің ішіндегі деп атын мен. Содан кейін мынау 0, 1, 2. Тағы да 2-сі деп атын. 0, 1, 2, 2 бізде 30 болады. Осы жерде мен 30-ды орнына мысалы басқаша жазайыншы. Дәл өзі деп жазайық. Дәл өзі сақтадым. Парашаны жаңартып қарайық. Не, дәл өзі деген жазу шықты міне. Осымен мен бүгінгі сабағымды аяқтадым. Әрине, массивтермен жұмыс жасау басында қиынға соғады, бірақ ол өте оңай түсініп кетсеңіздер. Сондықтан да көп тәжірибе жасаңыздар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.